Жаңа жыл қарсаңында үй ішін безендіру дәстүрі 15-ші ғасырдан бастау алады. Бұл салт тұңғыш рет Германияда пайда болған. Жарты ғасыр өткен соң Еуропаның өзге мемлекеттерімен Америкаға тарай бастады. Жаңа жылда шырша безендіру дәстүрі Ресейге бірінші Петрдің кезінде келген. Ол неміс достарына қонаққа барған кезде бейтаныс ағашты алмамен, кәмпиттермен безендіріп қойғанын көреді. Патша тағына отырған соң бірінші Петр жаңа жылды Еуропадағыдай атап өту керек деп жарлық шығарады. Үлкен және белгілі көшелерге, діни және бұқаралық қызметкерлердің үйінің алдындағы ағаштарға бірнеше әшекей тағылып, қарағай және арша бұтақтарын отырғызсын. Петр дүние салғаннан кейін бұл бұйрық ұмытылып, бұрынғы кеңес одағы мемлекеттерінде тек бір ғасыр өткен соң ғана шырша жаңа жылдың белгісі ретінде тарала бастады. Әуел баста ертеректегідей кәмпит, тоқаш және жемістермен безендіріпті. Кейін сол дәуірдің бейнесін айшықтайтын жаңа жылдық шыршаны безендіретін ойыншықтар пайда болды. Олардың қатарында керней тартқан пионер, әскерилердің тапаншасы, ойыншық автокөліктер мен дирижабльдер, орақ пен балға бейнеленген ұлпа қарлар бар еді. Кейін ғарышкерлер, жер серіктермен орыс ертегілері кейіпкерлерінің бейнесіндегі ойыншықтар шыға бастады. Қазір тек шыршаны ғана безендіріп қоймай, түгел интерьерді, үйдің сұртын, қасбетін, көшедегі ғимараттарды әшекейлеу кең таралып, пішіні мен көлемін мүлде өзгерткен. Үлкен шырша шарлары, ертегі кейіпкерлерінің пішіні, қапталған сыйлықтар, бірнеше шақырымды алып жатқан гирлянд шамдары, қысқы мерекенің ажырамас бір бөлшегіне айналып кеткелі талай уақыт болды. Жаңа жыл қарсаңында әлем архитектурасы өзгеше кейіпке еніп құлпыра түседі. Мұның барлығы жақсы мерекелік көңіл күй үшін жасалады. Халық жаңа жыл және Рождество көңіл күйді сезінсін деген мақсатта безендіре бастайды. Әрине, оның барлығы әсер етпей қоймайды. Егер басты көшелер мен ғимараттар не үшін безендіріледі деген сұраққа тоқталар болсақ, егер міндетті түрде безендірілуі тиіс ғимарат әкімшілік мекеме емес, қандай да бір коммерциялық орын, сауда орталықтары, кафе және мейрамханалар болса, онда олар көшеде кетіп бара жатқандардың назарын аудартып, міне қараңыздар, біздің ғимараттың ішінде осындай жаңа жылдық ертегідегідей таңға жайып көңіл күй, кіріп көріңіз деген ой тастап тұрады. Алматы жаңа жылдық безендіруге ерекше көңіл бөлетін. Аса жауапкершілікпен қарап, тың идеяларды өмірге алып келіп отырады. Қазақстанның ірі қалаларының бірі. Биыл мегаполисті безендіру үшін бір стиль таңдалды. Мұқият назар аударсақ, негізгі көшелерді, алаңды, әкімшілік және коммерциялық ғимараттардың қасбеттерін, шаһардағы өзге де архитектуралық нысандарды сары түсті әшекейлермен әсемдегенін байқаймыз. Қазіргі таңда Алматы қаласының дизайн кодын дайындау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Барлық жарнамалар, қасбеттегі маңдайшалар бірыңғай стильге көшіп жатыр. Оның қатарында осындай безендіру жұмыстарда бір стильге алдын ала анықталып қойған дизайнерлік шешімге көшіп жатыр. Ағаштарды гирлянд шамдармен және ұлпа қарлармен, жарық бағаналарын аспа шамдармен, мегаполистің күре тамырына айналған көпірлерге мерекелік неон билбордтар орнатқан. Көшелер мен жолдарды жап жарық сансыз шамдармен безендірсе, жаяу жүргіншілердің жолында шырша бұтақтармен гирляндтардан тұратын аркалар пайда бола бастады. Саябақтар мен аллеялар аумағында үлкен шырша шарлармен сыйлық қораптары қойылған. Қазіргі таңда барлық жерде минимализм трендте. Сыртқы көрінісінде жазулардың бәрінен минимализм ізі байқалады. Халықтың көзі бұрынғыдай екі ұшты дүниелерден шаршады. Мұны визуалды антимәдениет деп атайды. Түстерді жөнсіз орналастыруға болмайды. Әрине, егер тұжырымдама дәл солай бекітілсе амал жоқ. Алайда түстердің барлығын өз ретімен қою керек. Өзгерістерге келгенде сақ болу керек. Мен қарапайымдылықты, минимализмді қолдаймын.
чем за вот, переукрашательство. Да. Архитектуралық нысандардың қаспеттері ғимаратқа ілінген декоративті салпыншықтардың арқасында өзгеріп, жаңа көрініске ие болып қалды. Айтпақшы, дәл осы жарықтармен безендіруге тек мереке кезінде емес. Жалпы құрылысты салу барысында да ерекше көңіл бөліп жатыр. Архитектурада жаңа салынған әрдайым ғимараттың түнде жарқырап тұруына мүмкіндік керек деген түсінік бар. Бұлай қарайтын болсақ, сәулетшілер Наурыз, Рождество секілді қандай да бір мерекелерді күтпестен ғимаратты жоспарлаған кезде оның түнде жарқырап тұруын ойластыруы керек. Ол нысанның сыртқы көрінісінің тартымдылығын, ерекшелігін айқындап тұруы тиіс. Какие-то интересные детали архитектурного решения. Қысқы қала архитектурасының тағы бір ерекшелігі саябақтар аумағында тәулік бойы ашық тұратын мұз айдындары. Бұл орындардың жанындағы ағаштар мен ғимараттарды да гирляндтармен безендірген. Аллеяларда декоративті мүсіндер пайда болған. Шаһардың басты шыршасын Астана алаңына қойыпты. Мегаполистің 8 ауданында мерекелік көңіл күйге барынша үлес қосып жатыр. Негізгі сәулет нысандары саналатын қалалық және аудандық әкімдіктер, республика сарайы, спорттық орындар мен сауда ойын-сауық орталықтары, театрлар мен өзге де көрнекі жерлер жаңа жылға дайындалып құлпыра түскен. Қала тұрғындары мен саяхатшылардың көзіне оттай басылып, алыстан көзге түседі. Әрине, бұл тарихи ғимарат, оны безендіріп қойса, тіпті әдемі көрінеді. Олардың төбелері, кіреберісі, терезелері әрдайым рождестволық әшекейлермен көмкеріліп тұрады. Қаланы жаңа жылға дайындау үшін жүздеген маман жұмылдырылған. Олардың қатарында декораторлар, өндірістік альпинистер, жарық техниктері, инженерлер, монтаж кранының операторлары және тағы да басқалары бар. Олар 300 шақырымды құрайтын гирлянд шамдармен иллюминацияларды әліп, 7000-ға жуық түрлі безендіру элементтерін орнатқан. Міне, мереке қарсаңында тәулік бойы тоқтамастан осындай қыруар жұмыс жасалған. Ауа райы минус 10-15, 20 градус болып тұрған кезде далада жұмыс істеу негізі қиындық тудырады. Кейде тым қысқа уақытта түнде монтажы жасалуы тиіс нысандар болады. Мысалы, белгілі бір ғимаратта сенбі, жексенбі күні ғана немесе тек сағат кешкі 8-ден кейін жұмыс істеуге болады. Ал кешкі 8-ден кейін дала суық, тұман, кейде тайғақ, мұндайда өндірістік альпинистер жұмыс істейді. Жұмыс барысында адам өміріне қауіпті сәттер болады, сондықтан барлығын мұқият баяу істеуге тура келеді. Әрине, көп нәрсе ауа райына байланысты. Кейде қар мен жаңбырға қарамай шаруамызды бітіру керек кездер болады. Сонымен қатар қаланы безендіру жұмыстарымен кәсіпкерлер де айналысады. Мұндай сәтте ірі сауда ойын-сауық орталықтары ерекше құлпыра түседі. Жаңа жыл қарсаңында жалт-жылт еткен мұндай орындар келушілерін алыстан өзіне шақырып тұратындай. Сәйкесінше дәл осы уақытта сауда орталықтарында адам да көп. Бұл молды безендіруге америкалық жаңа жылдың стилі таңдалды. Ғимараттың іші сыртын бірдей әшекейлеп тұрған миллион жарық, алып шырша, арбалар, бұғылар, сырты әдемленіп оралған сыйлық қораптары, шырша шарлары, міне осының барлығы келушілерді ерекше сезімге бөлейтін анық. Дәл осы америкалық жаңа жыл біздің ойымызға кинематографияларды еске салады. Кинодағы Рождество қарсаңындағы қарбалас, Нью-Йорктегі әйгілі саябақтағы жаңа жылдық көңіл күйді ойлаймыз. Бәріміз дәл сол сәтті көргіміз келеді. Алайда көбінің оған мүмкіндігі бола бермейтін анық. Сондықтан біз көмекке келіп, сол саябақты осында орнатуға тырыстық. Бұл адамдарға ерекше көңіл күй сыйлайды деп ойлаймын. Өз мемлекетінде тұрып, әлемнің екінші бұрышындағы мерекелік атмосфераны сезіну керемет емес пе? Негізгі инсталляция атриумде орналасқан. Алып Аяз ата өзімен бірге үлкен шыршаны сүйреп келе жатыр.
Онымен бірге ауада ілініп тұрған сыйлықтар, ойыншықтар ілесіп келеді. Жасампаз топтың негізгі идеясы мынау. Ертегі кейіпкері сауда орталығының аумағына төбеден кіріп, таңға жайып әлемнің сәулесін шашып, жан-жағына сыйлық қораптарымен шырша шарларын үлестіріп жатқандай әсер қалдыруы тиіс. Міне дәл осы күрделі құрылымды орнату үшін бір топ техник мамандар бірнеше күнін жұмсаған. Мұндай техникалық жағынан тым күрделі жобаны жүзеге асыру үшін үлкен команда жұмыс істеді. Барлығы құрылымды жобалаудан басталды. Бәрін білу үшін кәсіби білікті альпинистердің командасы қажет болды. Олар бұл орталықпен бірінші емес, бірнеше жыл қатарынан жұмыс істеуі маңызды. Техникалық және технологиялық жағдайды өзгелерге қарағанда жақсы біледі. Сонымен қатар шыршаны көтерген кезде де өте мұқият болдық. Себебі оның салмағы құрылымдармен қосқанда 800 келіні құрайды. Бір тоннаға жақын салмақ. Бір уақытта 12 адам жұмыла еңбек етті. Әрине мұның барлығы белгілі бір механизммен орындалды. Дегенмен жұмыстың дені қол көмекке қарап тұратыны рас. Сауда ойын сауық орталығының кіреберісінде 14 метрлік бағана шырша орналасқан. Сыртқы дизайны табиғи Іле Алатауының шыршасына ұқсайды. Әшекей ретінде тек гирлянд шамдар ғана ілінген. Бұл да біздің көз алдымызда дәстүрлі америкалық стилді алып келеді. Сыйлықтар мен ойыншықтардың негізгі бөлігі мол ғимаратының ішінде орналасқан. Бұл жаңа жылдық ару келушілердің назарынан бір сәт тыс қалған жоқ. Дәл осы жерде түсірілген фотосуреттер әлеуметтік желілерде кең таралды. Негізгі бөлігінде жаңа жылдық безендірудің девизі жазылған. Ол құдды бірі ауада қалықтап тұрғандай әсер қалдырады. Алайда бұл әріптердің барлығы металл құрылымға мықтап бекітілген. Әрине бұл құрылым қолайсыз болмау керек. Сонымен қатар бәріне көрініп тұруы тиіс. Себебі қасбет сондай әдемі әйнектелген. Біз темірлерді барынша азайттық. Тек әріптерді ұстап тұратын бөлшек емес құрылымның бір бөлігі ретінде көрініп тұратындай етіп жасадық. Декорация мен құрылымды дайындау үшін 2 айдай, ал оны орнатуға 2 аптадай уақыт кеткен. Дизайнын ойластыруға тұтас бір команда жарты жылын жұмсады. Кәсіби мамандардың айтуынша, мұндай композиция үшін кемінде 1 жыл еңбек ету керек. Жұмыс барысы идеядан бастап жүзеге асуына дейін 6 фактордан тұрады. Идея, пікір алмасу, үлгілерді ойластыру, оларды бекіту, техникалық құжаттарды дайындау және жүзеге асыру. Бұл жерде суретшілер, дизайнерлер, сәулетшілер жұмыла еңбек етті. Жұмыстың көп бөлігін техникалық қызмет, маркетинг бөлімі жасады. Яғни олар әлеуметтік желіні дамытумен айналысатын адамдар. Бұл өте үлкен механизм. Дәл осы 6 факторсыз мұндай жобаны жүзеге асыру мүмкін емес. Бұл сауда орталығы жаңару деп аталатын ерекше сәулет пішінінде салынған. Витраждар мен тізбектерден тұратын классикалық вилланы еске салады. Сондықтан кешеннің жаңа жылдық безендіруіндегі негізгі элемент – нақшты салпыншықтар. Ол ғимараттың көркін енгізіп, әдемілігін айқындай түскен. Егер байқаған болсаңыз, ғимарат аркамен айшықталған, әрбір арка сары түсті, әдемі шамдармен көмкерілген. Яғни біздің ғимараттың алды барынша әшекейленген, жылдан жылға ұзарып бара жатқан аршаларымызды да безендіріп қойдық. Қақпалар да сенделген, кешен аумағында архитектуралық шешім ретінде жасалған пирамидалар бар. Онда алмағаштар өсіп тұр. Сәйкесінше алмағаштарын қыста жарықтармен безендіріп қоямыз. Олар қар жауған кезде тіпті әдемі көрінеді. Біз жылы сары реңктерді таңдадық. Себебі бұл жаңа жылдық көңіл күй сыйлап, қаланың безендірілуімен үйлесіп тұрады. Бұл сауда ойын сауық орталығының форматы стрит ритейл деп аталады. Барлық дүкендер, мейрамханалар, сұлулық салондары мен өзге де мекемелер бір ғимараттың ішінде емес, бөлек орналасқан. Алайда бір тұжырымдамалық ансамбльдің қызметін атқарып тұр. Сондықтан дүкендерді аралап жүрген кезде рождестволық жәрменкені, мұз айдынын, ыстық кофе мен тәтті алуға болатын үйшіктерді көріп қалуыңыз әбден мүмкін. Мұның барлығы қыстың басты мерекесіне дайындық пен безендіру жұмыстарының бір бөлшегі.
Мұз айдыны дәстүрге айналып кеткелі талай жыл болды. Біз жыл сайын мұз айдынын жасаймыз, себебі келушілеріміз де соған үйреніп қалған. Ашылатын уақытты күтіп жүреді. Қанша дегенмен бұл отбасыңмен жүретін құндылықтарды бағалайтын орын ғой. Қонақтар өздерінің бос уақытын тиімді пайдалану үшін құдды біздің сенімді серіктестеріміз секілді. Сондықтан жыл сайын осындай алаң құрып қоямыз. Қонақтарымыз бос уақыттарын, демалыс күндерін тиімді пайдалану үшін осында келеді. Кешен ішінде алуан түрлі мейрамханалар бар. Дегенмен ерекше назарға ілігетіні дәстүрлі Италия асханасы. Дизайн тұрғысынан қарайтын болсақ, бұл барлық жағынан ерекшеленіп тұрған классикалық мейрамхана. Төбесімен қабырғаларына италиялық суретшілердің туындылары салынған, романтикалық образдар, биік төбелер, ескерткіш пішіндер мен French Empire стилінде жасалған аспаша. Дәл осы картинаны мерекелік безендіру толықтырып тұр. Ол интерьерге кері әсерін тигізбей, қайта ерекше құлпыртып тұрғандай. Кіреберістен әсем шыршаны, ала ошақтың жанынан дәстүрлі көріністі байқаймыз. Сағатқа ұқсайтын шырша бұтақтарымен гирляндтар орналасқан. Осылардың арасынан 3D дизайн үлгісіндегі және жарық шоуымен безендірілген негізгі залдың төбесі ерекше көзге түседі. Любого зала, а у нас оформлены не только залы, но и даже коридоры. Кез келген залдың барлық безендірілуі, әсіресе біздегі дәліздің әсемделуі ерекше. Әрине, бұл жерде біріншіден суретшілер жұмыс істеді. Мына жерде негізгі қиындықтар орын алды деп ойлаймын. Әрдайым жаңа бір декорациялық ерекшеліктің болғанын қалаймыз. Внести куда-то уже в абсолютно самостоятельное и состоятельное уже, скажем так, убранство. Мегаполистегі банк ғимараттары, түрлі кәсіпорындар мен бизнес орталықтарда жаңа жылдық костюмсыз қалмады. Гирляндтар мен неон шамдармен ерекшеленген. Сырт көзге тым қарапайым стилде безендірілгендей көрінетіні анық. Алайда оны жасаудың өзі қыруар еңбекті талап етеді. Недели, рабочие недели, примерно по 10. Безендіру жұмыстарына бір аптадай уақыт кетті. 10-15 сағат бойы 12 адамнан тұратын топ бірнеше күн қатарынан жұмыс істеді. Менеджерден баста барлығын бастан аяқ қадағалаған дизайнер те қоса кету керек. Альпинистермен қарым-қатынас орнату оңай болу үшін рацияны пайдаландық. Чтобы как спокойно общаться с альпинистами. Бұл бизнес орталығының безендіруіндегі негізгі ерекшелік Flex Neon-нан жасалған перделер. Ол 40 метрлік биіктікке орнатылған. Жарық шамдармен көмкеріліп, коммерциялық ғимараттың әрбір балконы безендірілген. Сонымен қатар, архитектуралық құрылыстың 200 метрлік жақтауына да шамдар қондырылған. Мұндай әсемдеу жұмысына барлығы 10 километрлік гирлянд пен иллюминация қажет болыпты. Дәл осындай жарықпен көмкерілгеннің арқасында ғимарат тек жаңа кейіпке еніп қана қоймай, сонымен қатар көршілерінің жанында ерекшеленіп тұр. Жаңа жылдық декорация қала тұрғындарына тек көтеріңкі көңіл-күй сыйлап қана қоймайды. Сонымен қатар туристердің назарын даударады. Бұл мегаполистің оң имиджін қалыптастырып, қала бюджетіне айтарлықтай табыс алып келетіні жасырын емес. Әлемде жаңа жыл қарсаңында ең әдемі безендірілген қалалардың рейтингін шығаратын ұйымдар жұмыс істейді. Бұл тізім жыл сайын өзгеріп, толықтырылып отырады. Мерекелік атмосфераны тек жалт-жұлт еткен шамдар ғана емес, сонымен қатар мұз айдындары да толықтыра түседі. Бұл жерде дәстүрлі түрде Глинтвейн ішіп жыл сайын болатын жаңа жылдық жәрменкелер ұйымдастырылады. Мұның барлығының артында тұтас бір компания, тұтас бір индустрия толық бағдарлама жатыр. Ал осының бәрі жылына бір рет адамды керемет көңіл-күйге бөлейді. Сондықтан қалалар безендіру жұмыстарына барынша жауапкершілікпен қарайды. Еуропа елдерінде дәстүрге айналған жаңа жылдық жәрменке бірнеше жылдан бері Алматыда да өтіп жатыр. Оны үлкен сауда орталықтарының, саябақтарда және алаңдар аумағында ұйымдастырады. Көбіне бұл жерде жаңа жылдық заттарды сатып жатады. Мысалы, табиғи және жасанды шыршалар,
тәттілер мен кәде сыйларды табасыз. Сонымен қатар, мұндай уақытша базарлар өзіңіздің қол өнер шеберлігіңізді көпшілікке көрсетуге таптырмас мүмкіндік. Мерекелік жәрменке кезінде тоқыма бұйымдарын, шырша ойыншықтарды, үйде пісірілген зімбір печеньесін және тағы да басқа қажет заттарыңызды табуға болады. Бұл жай ғана жәрменке емес, бұл белсенділік, серуендеп қайтуға себеп, қаншама эмоцияға толы ортаны көріп қайту. Жаңа жылда қымбат сыйлық алу міндетті емес. Лебізіңізді білдіргіңіз келіп, қарапайым печенье немесе глинтвейн, қандай да бір тоқаш, жұмсақ ойыншық сыйлауға болады. Бұл жерден сауда жасап, әсерленіп қайтасыз. Яғни жәрменкеден зат алып жатқан кезде оны шын ниетіңізбен қалап аласыз. Қаладағы мерекелік атмосфераның қалыптасуына тек әкімшілік, мемлекеттік және коммерциялық ұйымдар ғана емес, қала тұрғындары да атсалысады. Әлемнің кей қалаларында көршілер арасында безендіру бойынша жарыста өтеді. Мысалы, Нью-Йорктің бір ауданы мерекелік инсталляциясы мен қала архитектурасына ерекшелік сыйлап келе жатқаны белгілі. Ол ауданға келетін саяхатшылардың саны орталық саябақ келушілерінен кем түспейді. Ол жақта ағаш ойыншықтар, аяз ата, бейнесіндегі адамдар алдыңыздан билеп шығу мүмкін. Механикалық қуыршақтар ән айтады. Бұл сондай ғажап, соңғы 2-3 апта көлемінде жаңа жылдық әшекейлерді үйлерден, кіреберістерден, бақтардан байқайсыз. Осыны көру үшін атмосфераны сезіну үшін Нью-Йоркке әлемнің түкпір-түкпірінен саяхатшылар ағылып жатады. Для того, чтобы полюбоваться и посмотреть, проникнуться вот этим настроением. Дәл осындай ауқымды болмаса да, соңғы жылдары Алматы қаласының тұрғындары бұл тенденцияға қолдау білдіріп келе жатыр. Осыдан бірнеше жыл бұрын үйлердің іші ғана безендірілсе, қазір көп қабатты және жер үйлердің қасбеттерін әшекейлеу сәнге айналған. Солардың бірі Нұрпейісовтер отбасы. Олар тұрғын үй кешенінде орналасқан зәулім үйлерін безендіріп келе жатқанына бірнеше жыл. Біз бұл елді мекенде тұрып келе жатқанымызға осымен 12 жыл. Бұл жерде әркім өз ауласын, үйінің сыртын безендіруі керек деген дәстүр бар. Біз балаларымыздың жаңа жылдық көңіл күйді сезініп өскенін қалаймыз. Кешке қарай көшені бойлап жүрсеңіз, жаңа жылдық әшекейлермен көмкерілген аулаларды көріп көзің тояды. Осылайша мерекенің жақындап келе жатқанын сезінеміз. Біз бір-екі рет жаңа жылды сыртта қарсы алып көрдік, алайда үйдегідей сезім жоқ. Дәл осы себепті жыл сайын өз шаңырағымызда болып, оны безендіргенді ұнатамыз. Нұрпейісовтер отбасының басты шыршасы үйдің негізгі кіреберісінде орналасқан. Оны сәйкесінше жаңа жылдық әшекейлермен әдемілеп қойыпты. Балам, міне осылай қоямыз. Араларында орын қалсын. Міне, осылай болсын. Ала ғой, енді жағып көр. Біз осы үйді сатып алған кезде есік алдында шырша тұрғанын көрдік. Бұл үйде тұрып келе жатқанымызға 12 жыл болды. Ол жерде бір шырша емес, екі шыршаның өсіп тұрғанын байқадық. Сондықтан да қазір сырт көзге сондай үлкен болып көрініп тұр. Менің ойымша, бұлар біздің балаларымыздың қалай өсіп келе жатқанының куәгерлері. Жыл сайын биіктеп келеді. Уақыт өте келе үйімізден де асып кететін сияқты. Дәл осы бір тірі өскін біз үшін тыныштықтың белгісі, шаңырағымыздың қорғаушысы секілді. Үй иесінің айтуынша, ол бөлмелерге көп әшекейлер ілгенді ұнатпайды. Барынша минимализм стилін ұстануға тырысады. Гүлшаттың айтуынша, олар әдетте екі аумақты, яғни ас үй мен қонақ бөлмесін безендіреді. Қонақ бөлмедегі ала ошақтың маңын әсемдеуге ерекше көңіл бөледі. Себебі дәл осы жерге кешке қарай отбасы мүшелері толық жиналып отырады екен. Біз ала ошақты көп жақпаймыз. Әдетте жаңа жылға қарсы қолданамыз. Сосын бәріміз соның айналасына жиналып, осы жылы болған қызықты оқиғаларды еске аламыз. Сосын аяз ата бізге сыйлықтар алып келеді. Бәріміз мәре сәре боламыз. Кейде ала ошақты жай әңгіме айтып бірге отырып, уақыт өткізу үшін жағамыз. Жаңа жылды қайда қарсы аласыз? Үйде ме? Қаланың негізгі алаңында ма, әлде мейрамханада ма? Ең бастысы тек туған туыстар мен жаныңызға жақын адамдар ғана емес.
Сонымен қатар, айналаңыздағы атмосферада жақсы көңіл-күй сыйлайтынын ұмытпаңыз. Ғажайыпқа толы жаңа жыл түнін гирлянттардан шашылған жарық сәулелерсіз, жарық шырқ кеткен шырша ойыншықтарынсыз елестету мүмкін емес. Сондықтан, мемлекет және қала аумағымен қатар әрбір шаңырақта қыстың басты мерекесіне дайындық қызу жүріп жатады.